Өңір жаңалықтары. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Нұрлы жол» атты жолдауын сарағаштық жастар да бір ауыздан қолдайды. Бұл жолға бағдарлама ғылым саласының дамуына айтарлықтай серпін береді деп сенеді олар. Шындығында солай, биылғы жолдауда президент ғылымға жалпы ішкі өнімнің 3%-на дейін қаржы бөлінетін жариялаған болатын. Осыны естіген білім саласының мамандары алдағы 5 жылдықтан мол үміт күтеді. Сұрауы бар қаржы үлкен жауапкершілікті жүктейді. Осыны ұғынған аудандық білім саласының қызметкерлері мен еңбек ұжымдары қоғамдық ұйым өкілдері арнайы бас қосты. Тақырып жолдаудың жайы, мемлекет басшысы бәрін бағамдап берді. Үкіметке қажетті қаржыны бөлуді тапсырды. Енді тек етек жеңді жиып, іске кірісу қажет. Екінші қадам бұл нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты. Оны іске асыру үшін 2015 жылды бастап, 2017 жылдары арланған ұлттық қордан жол сайын 3 миллиард теңге доллар бөлінетін болады. Ең алдымен бұл көлік, энергетика, индустрия және әлеуметтік инфрақұрылымды шағын және орта бизнесті дамыту. Жолдаудан жастардың да күтері көп. Оларды әсіресе мемлекеттік жеңілдікті пайдаланып баспаналы болу мәселесі қызықтырады. Елбасының кезекті жолдауы кезінде баспана құрылысы үшін бөлінетін қаржының еселенетінін айтуы үміт оты маздатты. Аудан жастары жігерленген, осыған байланысты жиында сөз алған Нұрғали Отаров жолдаудағы жастарға қатысты бағыттарға жеке-жеке тоқталды. Өзімізге белгілі, бүгінгі таңда жаңадан отбасы құрған жастардың бір жылдың ішінде 3-тен 1-і ажырасып жатады деген. Әрине бұған көптеген мәселелер ықпал ететін түсінікті, дегенмен кейбір мәліметтерге сәйкес еліміздің жалпы жас отбасылардың 80%-на жуығы жеке пәтер жоқтығын ескерсек, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастарға қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету мәселесі дөп басып айтты. Айтып өту керек, соңғы жылдары Сарағаш ауданының экономикалық және әлеуметтік жағдайы жақсарып келеді. Тек биылдың өзінде 23 мектептің құрылысы басталған. Оның 8-і осы жылы пайдалануға берілсе, қалғаны келесі жылы бітеді. Кезекті жолдау басқа да өзекті мәселелер шешеді деген үміт басым. Сарағаш ауданынан Мақсұт Айтжан, Болжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.